Өткен жылы Қазақстанда ауыл шаруашылығын қаржыландыру шамамен 40% артты, деп хабарлайды ЛС ақпараттық порталы. Ұлттық банк ұсынған дерекке сүйенсек, былтыр салаға 400 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініпті. Бұл 2021 жылдағы көрсеткішен 38,4%, немесе 60,1 миллиард теңгеге көп. Қаражат көлемі бойынша Алматы облысы көш бастаған. Алатау баурайына 205,5 миллиард теңге бағытталған екен. Елімізде жылдан жылға тұтынушылық кредит те ұлғаюда. Мәселен, соңғы 5 жылда рәсімделген қарыз 2,3 есеге артып, 7,7 триллион теңгеге жеткен. Өздерінің жеке қажеттіліктері үшін ең көп берешек алған алматылықтар. Жерлестерімізге 100 миллиард теңгеден астам несие беріліпті. Айта кетейік, 3 наурыздан бастап отандастарымыз Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттығы туралы заңға сәйкес банкроттыққа өтініш бере алады.